Бахмутта Кырым татар аскерлерне ажеле араба лязим. Шернын фаал бир шекелде корчаланмасында садыжи аскерге дегил тежизатларға да ихтияж бар. Номан Челебиджихан адына атеждестек бөлігінің аскерлері ярдымға мұқтаж. Бахмут үчін сыжақ чатышмаларда бір афта ичерсінде 9 пикаптан 4-ті йоқ етілді. Пикаплар жебеде пек мұйым. Айнен бұл кібі арабалар мен яралыларны тахлия етелерге кереклі ноқтаға аскерлер тезден кече біле. Шымды Номан Челебиджихан адына атеждестек арби бөлігінің садыжы бойлы 5 арабасы қалды. Хырымтатар арби бөлігі ихтияшлары олған пикаплар үшін фарклы пара топлап жүзданыны ачты. Аскерлерімізге дестек олмаға бе ярдым етмеге істегенлер экранларда көрген QR-кодны скан ете білелер. Эрбір гривна Хырымтатар бе Украин аскерлерінің аятыны құртарып, Хырымның ижгалден құртарылмасына ярдым ете біле. Номан Челебиджихан адына атеждестек бөлігінің комутаны ве бұтын дүния Кырым татарлар конгресінің вице-президенті Ленур Ислямов халқымызға Түркияда болған Кырым татар диаспораларына мұрағатта болынды. Ассалам алейкум, құрметті ватандашларымыз, дірнеклеріміз, башлықтарымыз, түркілерде арқадашларымыз, бақмыз. Біз бұл ара Бахмуттан жол алдық Кырымға. Украинцілер сол сербез япмақ үшін Кырымны өзіні қанны төкежекті. Доғырым? Біз да өзіміздің көрсермек үшін Қырым татар халқ болады. Қырым татарын бұл табуырын топлап, шыншық мұна бір парчамыз мұнда тұра, әпсі сығмайды. Амада менің бұннан сізге шыншық мұна мұражатен болмады. Бізде араба қалмады. Қалғанлар да бекен бір үш дөт күн ішінде шыншық ек олыр. Еллар чок көрті мұнда, амада сомада біз тұрышамыз. Шәре олса, ярдым етіңіз. Чубаровын таптыңыз, Рифатаға әршейін біле. Өзіңіз мұнда кележеклеріңіз керекмей, амада ярдым қолыңыздан кесе, ярдым етіңіз. Душман Бахмут мұдафасының заев нұқталарына қыдыра, шерге штурымлар тоқтамай деп қайдетелер Украина баштабында. Руслар шарқы, шымали ве дженюбе истикаметлерінден шерінің дживарларына басқылар керчеклештіре. Бұйық ықтимал, олар шеріні теминатлардан кесмеге тұрыша. Бұнен берабер душман информацион провокацияларына арттыра ве сан кедерсін Украина аскерлерінің Бахмуттан чыққанларына дайыр яланлар тарқата. Шерде болынған Украина аскерлері БКБ фейклер яланлай. Ніхто Бахмут не віддасть. Місто є кому обороняти. У нас є всі сили і засоби, а головне політична воля, якої нам так сильно не вистачало в 2014 році. Тут без перебільшення складно і тяжко кожної хвилини, але ми не здаємося. Епісі әрекетлерінен ижғалжылер Украина мұдафы ажыларына заифлаштырмаға тұрыша. Ақиқатте есе озлері бұйу ғайыплар яшай ве джебе бойынжан яны хастаханелер үшін ер қыдыра. Кечеде бір хастаханені ижғал етілген Запорижье вілеті Розівкада тешкелеттілер. За минулу добу туди привезли близько 50 важкопоранених військовослужбовців армії Російської Федерації. Також в населеному пункті Високе Запорізької області окупанти облаштували шпиталь в будівлі місцевої школи. Туди протягом 19 березня було завезено велику кількість важкопоранених. Для цього ворог використовував 4 медичні вантажівки на базі автомобіля КАМАЗ. Русларының ғайыплары чоқ фазла олғанына бақмыдан, оларының әледа ұжым керчекештірмеге бе Украина мұдафасының заев ноқталарына қыдырмақ үшін көветлері мевжуд. Садыжы бір күн ішерсінде Украина селялы көветлері жебенің 5 ноқтасында русларының 120 ұжымыны тоқтатып олдым. Украина баштабында қайд еткенлеріне Корея, Москва, Донецк ве Луганск вілетлерінің мемури сыңырларына чықмаға ниетлене, ама кенеде бүтін Украина телікеде. Журналист Ирина Данилович елда есіні жойды. Рус ижгалжы көвечелері сияси мобюз қадыны кефенің ерлі мақкемесіне эсасыз құрылған дава материалларынен таныш етмеге алып кете едім. Бұақта Иринаның бабасы Бронислав Данилович білдірді. Оның қайд еткеніне көре сияси мобюзның вазиеті
күн-күнден феналаша. Бұна бақмадан аписхане тіби болуге қадынның сағлам олғанына ве башқа ерге кечірмек үшін бір кедер олмағанына қайдетті. Ағыр атит қасталығындан себеп Ирина Данилович кешкен сене декабр айындан берлі тіби ярдым талап етем. Ама қадынның бабасы қайдеткеніне көре ешғажелер тарафындан берілген эким мабюске ақаретлер сесілендіріп, оның экимге дегілді психиатрге ихтияжы олғанына айтты. Журналистының ақрабалары тезден бағымсыз ве нормал экимні бермеге талап етем. Иринаның озы исе япылған ақаретлер ве ишкенжелерге қаршылығыны көстермек үчін құру ачылық илян итежегіні білдірді. Апрель айында ешғажелер журналист Ирина Даниловичны Коктебелден кефеге кеткені вақыт тұтты. Ондан соң қадынен бір афта кемсе бағланып оламады. ФСБ хадимлері қадынға ишкенже япты, боқды ве шатлық бермесі үчін басқылар керчеклештірді. Күнде садыже бір кере емек беріп, Дағаяда Мариупольге идам үчін алып кетежеклерінен қорқыттылар. Нетижеде қадынға патлайжы алет сақлағаны қабатлавларынен 7 жыл апис жазасы үкімі чықарылды.